12-ші тамыз халықаралық жастар күніне орай әртүрлі салада қызмет атқарып жүрген белсенді жастарға облыс әкімі Асхат Шахаровтың алғыс хаттары табысталды. Жалпы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың талантты жастарды қолдау бағытындағы тапсырмасы бойынша өңірде бірқатар жобалар қолға алынды. Олардың қатарында тәуелсіздік ұрпақтары гранты, жасыл ел жобасы сияқты бағдарламалар бар. Жастар кеңесінің отырысында облыс әкімі Асхат Шахаров жастарды баспанамен қамту бағытында Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасының жұмысы басталғанын айтты. Бұл жобаға қомақты қаражат бөлінді. Жоба құны 1 миллиард теңгені құрайды. Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасының жалпы өңірдегі екінші кезеңнің бастау алуына өңірдегі толығымен жастар арасындағы талдау жұмыстары жүргізілу аясында бізде біраз жұмыстар атқарылды. Бұл бағдарламаның негізі нақты талаптары бойынша қазір біз сіздерге тоқталамыз, бірақ дегенмен де өздеріңізге белгілі әртістер мемлекет басшысының Ұлытаудағы және Атырау облысындағы өткен ұлттық құрылтайының отырыстарында жастарды қолдау бағыты бойынша бір қатар келелі тапсырмаларды бергендігі белгілі. Сол тапсырмалардың аясында бізде Ақтөбе облысында мынау жас отбасылар мен жастарды қолдау бағытында тұрғын үй бағдарламасын екінші кезеңін бастауға өңір басшысы тікелей тапсырма берген болатын. Және де жылдың басында өңір басшысының тікелей тапсырмасына сәйкес Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасын біз қайтадан жаңғыртуды және іске асыруды қолға алған болатынбыз. Қазіргі уақытта Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасы Қазақстан Республикасының мемлекеттік жастар саясаты туралы заңының аясында 35-ке дейінгі өңір жастарына арналған бағдарлама болып табылады. Облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы Мирхан Ермағанбетов 2024 жылы облыстағы мемлекеттік жастар саясаты саласында атқарылған жұмыстарға тоқталды. Сондай-ақ ол осы бағытта алдағы уақытта атқарылатын жұмыстар жоспарымен бөлісті. Өңірде НЭТ санатындағы жастар 5.16%-ға жеткен, жұмыссыздық деңгейі төмендейді. Қазір 13.291 жас жұмыспен қамтылған, 4.732 адам тұрақты жұмыс істейді. Жасыл ел бағдарламасы бойынша 1983 адам жұмылдырылыпты. Жас Project жобасымен 14 адам грантқа қол жеткізген болатын. Олар өз кәсіптерін дөңгелетіп алып кетуге дайын. Жұмыс істеуге ниетті жастар үшін екі қолға бір күрек табу қиын емес. Сондай-ақ жастар кеңесінде басқарма басшысы өңірде құқық бұзушылықтың алдын алу бағытында жаңа жобалар жүзеге асырылатындығын жеткізді. Мемлекеттік қолдаушылардың тағы бір бөлігі, өзіміз жаңа айтып өткендей жастар арасындағы жобаларды, жастарға бағытталған жобаларды іске асыру, жастар арасындағы келелі өзекті мәселелердің бірі жұмыс, өзіміз айтып өткендей. Сондықтан да біздің қазір қолда бар әлеуметке сәйкес жастар жобасы жыл сайын жүзеге асырылып келеді. Жоба аясында биыл еңбек маусымында облыстың даму жоспарына сәйкес 1960 жасты уақытша жұмыспен маусымдық жұмыспен қамту біздің жоспарымызда болатын. Қазіргі уақытта бұл 2000-ға жетті. Сонымен қатар қазіргі уақытта жүйелі түрде жұмыс жасаудың арқасында бізде басқа да жобаларымыз бар. Оның ішінде жас проект жобасы, қазіргі уақытта жас проект жобасы жыл сайын жүзеге асырылып келе жатыр. Қазіргі уақытта өздері жұмысы жоқ, білімі жоқ жастарымызды қазіргі уақытта осы ет жастарды жас проект жобасы аясында 1 миллион теңгесін алып, қазіргі уақытта өздерінің бизнесін кәсіп бастауда. Сондай келесі жыл соңына дейін, ағымдағы жылдың соңына дейін білім және ғылым, мәдениет және өнер, бизнес және кәсіп, медиа, ақпараттық технологиялар және соңғы уақытта өзекті болып бара жатқан волонтер салалары бойынша жастар бастамаларын қолдауға бағытталған тәуелсіздік ұрпақтары гранттары жобасын іске асыру жоспарымызда бар. Мемлекет басшысы жастарды қолдау ісіне елде ерекше көңіл бөлінетінін жеткізген еді. Өңірлерде бірнеше әлеуметтік бағдарламалар жүзеге асырылуда. Жас буын болашаққа нық сеніммен қадам басу үшін жастарға жан-жақты жағдай жасалуда. Биыл облыста алғаш рет жастар саясаты мәселелерімен айналысатын басқарма құрылды. Бұл істе де жауапты адамдар бекітілді. Жастар жиі бас қосып, әртүрлі шараларда күш біріктіріп келеді. Олардың ұсыныстары ескерілуде. Облыс әкімі Асхат Шахаров та жастар күніне орай ұйымдастырылған кеңесте қазіргі жастар
республикалық, халықаралық деңгейдегі түрлі іс-шараларға қатысып, олардың идеяларының жүзеге асырылуына атқарушы билік тарапынан қолдау көрсетіліп келе жатқанын айтты. Жастар кеңесінде өңірлік студенттік омбудсмен институтымен бірлесе студенттік жатақханалардың жағдайын тексеру үшін жүргізілген мониторинг қорытындысы жарияланды. Тексеру нәтижесінде Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің бірнеше жатақханасы жаңа оқу жылында студенттерді қабылдауға дайын екендігі белгілі болған. Бірақ қаладағы Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университеті жатақханаларының жағдайы сын көтермейді. Жастар кеңесінде осындай әлеуметтік мәселелердің шешу жолдары талқыланды. Қолжетімді әрі сапалы білім беру бағыты бойынша жастардың сапалы білім беру мәселесі тұрақты бақылауда. Өңірдегі төрт жоғары оқу орындарында 23 мыңнан асатын студент білім алуда. Жастардың оқуына қолайлы жағдай жасау мақсатында ең басты жоғары және орта оқу орындарының студенттер үшін студенттік жатақханалар құрылыс проблемасы шешу болып табылады. Қазіргі уақытта облыс орталығында 4748 орындық 12 студенттік жатақхана өзін жасап жатыр. Және оған ұдайы өзіңіз көрдіңіздер жастар қауымдық ұйымдарымен бірлесе отырып, студенттік омбудсменмен бірлесе отырып, біз ұдайы мониторинг жасап бақылауда ұстап отырмыз. Қазіргі жастар бәсекеге қабілетті, жалпы облыста жұмыс жасауға қабілетті 1900 жас бар. Олардың 3350-і ресми жұмыс істейді. Орта және шағын бизнесте нәпақа тауып жүргендер саны да артып отыр. Туған өлкенің гүлденуі мен абаттандырылуына атсалысып жүрген отансүйгіш жастар қатары көбейіп келеді. Қоршаған ортаның таза болуына үлес қосуды ниет еткен жастар әртүрлі әлеуметтік топтардың мүшесі. Талантты жастардың сапалы білім алуына да мүмкіндік көп. Жастар бізде Демек жастарға жағдай жасауға тырысамыз.
Өңірде Ақтөбе жастары бағдарламасына өтінімдер қабылдау басталды. Қарыздың ең жоғарғы көлемі 16 миллион теңгені құрайды. Пайыздық мөлшерлеме 6-10 пайыздың аралығында. Сатып алынатын тұрғын үй бастапқы немесе қайталама нарықтағы болуы мүмкін. Талап бойынша бағдарламаға қатысатын үміткерлердің атында соңғы 5 жыл көлемінде жылжымайтын мүлік болмауы тиіс. Тағы бір талап, бағдарламаға 18-34 жас аралығындағылар ғана қатыса алады. Және қатысушылардың соңғы 6 ай еңбек өтілімі көрсетілуі тиіс. Жалпы біз осы жылы 100-ге жуық отбасыны қамтимыз деген ойдамыз. Жалпы енді өздеріңіз білесіздер, құрметті әріптестер, күні кеше ғана бізде қабылдау басталды. Ағымдағы жылдың тамыз айының 12-сінен 26-сы аралығында бізде қабылдау жүргізіледі. Қабылдау өткен жылғымен салыстырғанда толығымен онлайн форматта. Біз арнайы Яқтөбе сайтында, платформасында арнайы өзіміз Ақтөбе жастарына арналған құжаттарды қабылдауға арналған цифрлық шешім тауып, бүгінгі күнде, бірінші күннің өзінде біз 100-ге жуық нелер заявкалар келіп түскен болатын қазірдің өзінде. Енді жалпы Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасының талаптарына қысқаша тоқталатын болсақ, жалпы өздеріңізге белгілі, екінші деңгейлі банктердің саясатына сәйкес бізде азаматтардың осы Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасына конкурсқа қатысуға ниетті тұрғын үй жағдайын жақсартуға ниетті азаматтардың Қазақстан Республикасы аумағында соңғы 5 жылда тұрғын үй болмауы керек, жеке баспанасы болмауы керек. Және бұл жерде қатысушының жасы 18 жастан 34 жасқа дейін, 34 жас қосалғанда өтініш беру кезінде жұбайының жасына қарамастан негізі бағдарламаның негізгі қатысушы ретінде тек ерлі-зайыптылардың біреуі ғана конкурсқа қатыса алады. Ақтөбе жастары тұрғын үй бағдарламасына денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет, өнеркәсіптік кешен, спорт саласында еңбек ететін жастар қатысады. Тіпті бұл бағдарламаға өңірде тіркелген еріктілер ұйымдарының мүшелеріне де қатысуға мүмкіндік бар.